Қазақстан бұдан былай шартарапқа бір жерден жүк жөнелтетін әлеуетке ие болады. Қытаймен бірлескен жоба аясында бүгін Сиянь қаласында біздің елдің көлік логистика терминалы ашылды. Ал терминалдың ашылуына мемлекет басшысы телекөпір арқылы қатысты. Әріптесім Нысаналы Ығыл тарқатып айтып береді. Көлік логистика орталығының ашылуы Қазақстан мен Қытай үшін өте маңызды оқиға. Бұл екі елдің стратегиялық серіктестігін нығайта түсетін бастама. Бірлескен орталықты іске қосайық. Бастаңыздар. Бірлескен жобаны өрмекшінің торына балауға болады. Себебі Сиянь порты тек екі елді емес, Қытаймен қоса Орталық Азия, одан әрі Еуропаны түйістіріп тұр. Арадағы Қазақстан үшін тіпті қолайлы. Көлік логистика терминалы іске қосылысымен жүк тиелген алғашқы құрам Сияньнан Алтынкөлге сосын Әзірбайжанға бағыт алды. Бұл Қазақ-Қытай басшылар келісімінің жемісі. Сиянь Қытайдың транзиттік орталығы және ең ірі құрғақ порты орналасқан қала. Контейнерлік пойыздардың 40%-ы осы жерден жолға шығады. Енді көлемі тіптен көбейеді. Өйткені жаңадан ашылған Қазақстан терминалының жылдық қуаты 66,520 футтық эквивалент. 2, 1. Модель искусственного интеллекта «Пангу» торжественно передана в Казахстан темір жолы. Көршілермен бірлесе іске асырылған тағы бір жоба бар. Президент Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы мен Huawei компаниясы құрған инновациялық орталықты ашты. Ата айтып тұрғандай, бұндағы мақсат ақылды темір жол идеясын ақиқатқа айналдыру. Бүгінде Транскаспий бағытында тұтас цифрлық дәліз әзірленді. Уақыт үнемделеді, әрі тасымал ашықтығы бақыланады. Сондай-ақ, жуырда елдегі локомотив құрастыру зауытына иелік еткен америкалық Wavtec компаниясы локомотивтерін тиімді пайдалану жөнінде сынама жоба қолға алынған. Бұл бір белдеу, бір жол жаһандық бастамасы бойынша іске қосылған жоба. Қазақстан Си Цзиньпин төраға 2013 жылы біздің елімізде жариялаған ірі жобаны толығымен қолдайды. Осы бастаманың арқасында орталықтың құрылысы қысқа мерзімде аяқталды. Мұның барлығы екі ел арасындағы табысты серіктестік нәтижесі. Бұл жоба Транскаспий халықаралық көлік дәлізін дамытуға жаңа серпін бермек. Сондай-ақ, Евразиядағы сауда экономика ынтымақтастығын нығайта түседі деп санаймын. Осы орталықтың сапалы салынына Қазақстанның және Қытайдың көптеген мамандары атсалысты. Мен бүгін баршаңызға ризашымды білдіремін. Қазақстанның мұраты Еуразияның негізгі транзиттік хабына айналу, ал мақсаттың айқындығы IT саласына тікелей байланысты. Жуырда Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында соған баса тоқталды. Экономика цифрланса, асығың алшынан түсті деген сөз. Отечественная железнодорожная отрасль. Отандық темір жол саласы цифрлық жарысқа уақыт оздырмай қосылуы тиіс. Бұған белгілі бір деңгейде әзірлік бар. Цифрландыруды жетілдіру арқылы таяуда тасымал тиімділігін арттыру және шығындарды қысқарту міндеті тұр. Бұл тек көлік логистика саласының ғана емес, жалпы экономиканың дамуына тың серпін береді. IT шешімдер ретсіз енгізілмей бір-бірін толықтырып, бір тұтас экожүйе қалыптасуы шарт. Ол жағынан жолымыз болды. Біздегі IT мамандардың қабілеті ешкімнен кем түспейді, тек қарайып қалмауын қадағалау керек. Озық технологияларды жасауға отандық компаниялар атсалсын, деді президент. Мен осы жұмысқа отандық IT компанияларды тарту туралы ұсынысты толық қолдаймын. Елімізде сондай компаниялар және мамандар аз емес. Әлемдік IT компаниялармен тиімді байланыс орнату керек. Экономиканың барлық саласында осындай стратегияны жүзуге асырған жөн. Президент түйін сөз алдында бірлескен жобаларға білек сыбана кіріскен шетелдік компанияларға алғыс білдірді. Көлік әлеуетін көтеру әсіресе біз үшін келелі мәселе. Өйткені шикізатқа тәуелді елге сан тарапқа тауар тасымалдау таптырмас табыс көзі болмақ. Нысаналы Ығыл, Асылбек Құспан, Жібек жолы.